Жөнде де, жөнде де мемлекет басшысы ішкі істер министрі ерлан тұрғымбаевты қабылдады министр былтыр атқарған жұмыстардың нәтижелері мен криминогендік ахуалдың жай күйін баяндап берді мәлімет бойынша елде қылмыс отыз жеті пайызға азайған қазір ішкі істер органдарында реформа жүргізіліп жатыр кездесуде жұртқа жақын полиция қағидатын қамтамасыз ету учаскелік инспекторлар қызметін реформалау жөнінде де жөнінде де айтылды мемлекет басшысы еліміздегі құқықтық тәртіп деңгейін одан әрі арттыруға азаматтардың полицияға деген сеніміннығ нығайтуға бағытталған бірқатар тапсырма берді